Ей, сәлем достар, сіздермен бірге мен Адикон. Бүгін біз Roblox'та такси босс ойнайтын боламыз. Мен жаңа ғана ойнап, мына жерде мынандай компания салдым. Мынаны қараңыздар. Жаңа кірдім ғой. Мынаны қараңыздар, есік компания салдым, білмеймін мына. Мына стенасы да жоқ қой, не мынау? Салмай ма жөнделіп? Қандай-қандай адамдар жаған? Қытайский адамдар салған ба? Мына жерде бір адам тұр. Механик дейді, не дейді мынау? Бір бөле бассаң. О, отлично. Нормально, нормально. Ашыла ма мынау? Е, мынау. Мынау ашылды. Мынаны да ашып қояйық. Мен шамалы ойнағам бұны. 2800 ақшам бар. Мына жерде машина шығарады екенсің. Менің машинам қайда? О, міне. Айдаймыз. 5-4 дейді менің. Қарасаңыздар, міне. Жұлдызым тұр, міне. 2-2. Мен одан мықтыларын алып кете алмаймын. Мен қаяқта жүрмін вообще? Так. Мына аяқтарға. Мен мынау екем, иә? Қып-қызыл. Мен мына аяқтарға барып көру керек екен. Мына аяқта тағы бір қала. Мына жаққа артқа жүреді екен мындай, иә? Достар, видео басталмастан бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып кетейік. Көп болды видео шықпағанына ренжімеңіздер. Мынау қаяқта еді? Осылай түге. О, 1-9 дейді. Так, мынау не? Так, отырайық. Сыймаймыз деймін, немене? 4 адам дейді ғой, бірақ ана. Кеттік. Мынамен жүрсе де болады екен, төбесінде. Е, мынау. А, машинасын қара, Супра дейді. Ертең дамитын сияқтысың ғой, көп ойнай берсең. 5-1, 9-6 дейді. 9 несі бір, 10 дейді ғой мына жерде. Мынаны алсаң, ойбай, ақша 10 мың береді. Тағы 10, құр 10-дар жүре мына жерде. Абайла соғып алмайық, полиция жүр, ұстап алып. Ұстамайды ма әлі? Қайсы, кәні адам жоқ қой мына жақта. Жасыл жанып тұр, нормально жүре берейік. Қызыл. Ешкім көрмей тұрғанда өтіп кетеміз. 2-3 дейді. Жетпейді ғой бізде 2-2 ғой. 2-3 құр, 2-3-тер. Немене ме? Түнге дейін жүретін сияқтымын ғой. 7 дейді. 1-7. О, дрифт. Кәне отырыңдар. Кет. О, әне картада шықты. Кеттік. Былай бұрыламыз. Бір айтып жатыр, білмеймін. Біздің машина қатты жүреді ғой. 60 дейді. Километр сағатпен көрсетпейді екен ғой. Өзгертіп аламын ғой негізі. О, міне. Ақша келіп жатыр. Ойбай, кім жазып жатыр? Так. Бір ағаш берді ме, не қылды? Іште еще инвентарда мына не істейміз? Инвентар бар екен, телепорт бар. Мындай бір бәле бар. Мына ойбай. Бот басқа дым жоқ екен, ақша жоқ бізде. Компания бар. Так. Доставка клиентов 2 адам дейді. 2 адам тасу керек дейді. Так, қайтып тасимыз, адам жоқ қой мына жақта. Немене, адам тұрмайтын қала ма? 2-2 дейді. Тоқта, ей. Артқа жүр. Полиция, полиция жайлап артқа. Тормоз басамыз. Секіріңдер, кеттік. Мынау қатты жүретін машина ма әлі? Жүрмей ма? 50 дейді ғой, әлі 100 ба? Мынау МПХ деп тұр ғой. Өзгертіп ала ма осыны КМХ-ға? Ана машиналардікіндей болады да. Поворот ана іште. Ох, дрифт. Арты соқты. Майыспайды екен қайта. Дрифтпен бұрылғасын ғой. Бір бәле, о 100 теңге берді, старый город дейді. Мына жақта 2 тұр. Әштпен бүйтіп келеміз да. Магазинге келдіңдер ма? Продукт алу керек енді, бәрімізде сол. 1000 беріп кетті. Бір бәле болды дейді. 3000 берді. Мәнін қараңдар. Офис сабалдарым. Әште мен нелерім отырады ғой. Машина ашылды дейді, BMW дейді. 62 мил дейді. Мен айтпақшы жаңағын КМХ-ға міне километр час. Мен машинам мына жақтан шығыппын ғой қайтадан. Бізде бір машина сол. Машина аламыз ба деп тұрмын да. Білмеймін енді. Давай кеттік. Адам іздейміз ба, не істейміз? 3-7 дейді. Бүйтіп камераның басамыз онда. 100-ге апар. О, задача завершен дейді. Апгрейд. О, стена сап жатыр. Бағана салынбай тұрған стена емес пе еді мынау? Өйстіп сәл енді офис болды. Мерседес ашылды дейді. Мындай ашылып жатыр. Мындай бір мешок, жастық алып кел дейді. 11 000 бір. Кәні қаяқтан барады? Мынау не? Инвентарда бізде мынау не? Не істейді мынаны? Так, телепорт гаражға кеттік онда. Новый машина алуға бола ма екен бұл жақта? Машина жөндеуге болады дейді. Шық. Строить дейді. Шық. Шық. Машина сатып алатын жер. Қаяқта сонда? Мына жақта ма? О, міне. Мә, мынандай. Майбақ тұр ғой, Майбақ. Мейбеч деп қойған ба, бір бәле деп тұр ғой. Кән, көрейік. Так, мынаны басамыз. Бізде не тұр? Мынандай машиналар келеді. О, BMW сатылады екен. BMW аламыз ба? 3-3 екен жұлдыз. Мә, мынандайлар жабық мыналар. Офис дамыту керек екен. Мынау бір қиын іс болайын деп тұр. Мә, машина көп қой осында. Мынаны қара, BMW, Lamborghini. Ең астында қандай машина екен? 10 деген. Мә, мынаны қара. Майбақ. Майбеч деп қойыпты, білмеймін. Ей, көрінбей қалды ма? Бугатти. Е, мағат жүреді ғой. Power 1700 дейді. Мынау кіші 1600. Мынау Майбеч дей ме? Майбақ қой, Майбақ. Мына машина 2-5. 16 левел дейді ғой мынау. Мынаны қара, Бугатти. Широн ба бір бәле. Мынаның машина көп қой. BMW сатып алайық онда. Так, төбеде ғой BMW. Мен өзіме BMW ұнайды енді, Мерс та ұнайды. Екеуі де ұнайды ғой негізі. Кәні мына Мерс қалай екен? 232 дейді. Қатты жүретіндерінде 235 дейді. 218, 129 мынаны ақ қою. Иә, 129. Мынау 202 дейді. Жай жүреді ау деймін что-то. 157, 200. 168, 179, 238, 222, 208. Мынаны алу керек екен, иә, негізі. Бір 4 адамдық көп машина алмасақ болмады ғой. Сыймайсың, сыймайсың деді. 15 мыңға. Мерс аламыз ба деген ой тұр негізі. Е, мынау зор екен, иә? Кеттік енді. Кеттік. Мә, мына машинаны қара. Мына таксидегі машина емес пе? Мендегі машина ғой мынау. Менде бар осы машина. Мындай машиналар бар. Майбах бар. Роллс-Ройс бар. Кеттік. Мынандай машина алу үшін бізге. Мынау не? Ойбай. Шай. Не болып жатыр? Мә, мына машиналарды қара, Бугатти. Широн бір бір. Міне іште тұр ғой. Примерно бар машина. Костюм шалбармен келіп тұр ғой іште. Мықты адамдар болып тұр ғой. Значит, кеттік ал. Мынаны басты. Бернаут жасаймын, міне, міне. О, дрифт, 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 дрифт. Қара дрифт. Қиық. Дрифт. Қой, соқсамыз. Ей! Ұшырып жіберді ғой оны. Жай жүрмей ме? Бірақ өзім екен ғой да. Қатты жүре емес. Нешеге дейін бар екен мынау? До конца басып көрейік енді. Қаш, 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 бипілдеген жоқ па? Мына жерде адамдар тұр. Қанша-қанша жұлдыздар. 6, 5 дегендер тұр. Міне, міне, 4-те 3 дейді. 1-де 3 дейді. Аз емес пе? 1-де 3, 1-де 3, 1-де 9. Так. 1-де 5 дейді. Жай 1-де 9-дап кетеміз. Кеттік, отырмыз. Қаяққа барасыңдар сендер? Мына жаққа ма? О, 1-де 8 икс дейді. Түспеңдер, түспеңдер, қатты апарам. Тез апарам, өте тез. Яндекс такси. Бұрыламыз, бұрыламыз, соқыспау керек, главный. Болды, болды. Неше төлейсіңдер, ей? 360. О, міне тұр ғой. Давайсыңдар деп тұр. Кеттік біз. 4-те 3, 5-те 6 дейді ана жақта. 10 дегендер тұрады екен. 3-те 4. Кім жазып жатыр? 9. Мына жаққа барайық. 1-де 9, 1-де 9. Жиналып қапты ғой 1-де 9-дар. Мынау бала шағасымен тұр ғой мынау. Мынау ше. Мынау сиятын сияқты ғой. Ей, тоқта. Так, отырғызамыз. Сыймайсың міне. Сығылысып, сығылысып сыйып кетсеңдер болады. Мақұл, сыймай ақ қойыңдар, мына жақта сияды. Түф, бұларды алдын алып кете берсе болады ғой. Ешкім алмайды сендерді, менен басқа. Тұра беріңдер. 3-те 6 дейді. Тек бизнесмендер ғана бір өзі тұра ма, екеу екеу болып. Мынаны қара, мынаның машинасын. Жасасын ба? Міне. Та не болып жатыр? Кеттік. Болмайды, мына жақта машина жоқ па немене? Адам жоқ қой. Адам жоқ, адам. Мынау да сыймайды екен, иә? Отбасы, бала шағасымен тұр ғой бәрі. Е, сыйсаң да болады негізі. Алларың алып, бір ше сондай болады ғой негізі. Сыюға болады негізі. О, дрифтпен, міне қараңдар, өйстіп айтайын. О, міне көрдің бе? Сендер сыймайсыңдар. Қой, кеттік онда. Мыналар құр сондай көріп жүр ма немене? Мынау ше, бұл да сыймайды. Кеттік онда. Бас. Қиық, дрифт, дрифт, дрифт. Әне, 200 ақша берді ме дірей? Ей, неге берді басқа? Құр адам толып тұр ғой. Базар сияқты болып отыр ғой. Сыймаймыз, сыймаймыз дейтін болған ба немене? Ей, сиясыңдар ғой. 2 дейді. Мә, мыналар точно сыймайды. Кетті онда. Ақша береді, может. Адам жоқ, ей. Йо, артын соқтым ба не қылдым? Қараңдар, дрифт көрсетейін ба? Ән, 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 ән. Содан бауырым, отырасың ба? Кеттік. Секіріңдер. 3 адам болып не болдыңдар ма, ей? Қаяққа барайын деп асыңдар? Кеттік. Апарамыз ғой 100-бен әшейін. Ей, қашсай, не істеп жүр? Встречка. Қаш, қаш, қаш. Роллс айдап жүр ғой жұрттар. Мә, мына төбеге шығамайды. Тартпайды, ей, машинасы. Тартпайды, ей. Жүр, жүр, жүр. Осы көп беретін да деп тұрмын енді. Енді мықты деп тұрық қой енді. Көп беретін да деп тұрмын. Най, най, най. Неше бердіңдер, е? 3x дейді. Кәне. Ой, бай. Танатпа. Мә, рахмет. Біраз нәрсе беріп кетіңдер, кәне. Компанияда о, мынандай жастық алып келдім дейді. Сосын 3 адам дейді. Адам таппайсың, мына жақта қайтып жүрсің. Заправка тұр. Дай дрифтпен ана іште. Қара, қара, қара. 100-бен кеп дрифтпен. Ән, ән, ән. Может, осы қаладан іздейміз. Не, мына іште кімдер мен араласып жүре. Продать сейчас дейді. Бәле сатса болады дейді ғой. Онда жақсы достар, видео аяқталады енді. Ұзақ болып кетеді енді, түнге дейін отырамыз ғой іште. 1 сағат болып кетсе тағы. Енді осы такси бос, егер ұнаса лайк басып каналға тіркеліп, тағы түсір десеңіздер түсіре беремін. Енді өздеріңіз көресіздер ғой, білмеймін ғой. Түсіремін ба, түсірмеймін ба. Лайк басып каналға тіркеліп, комментария жазып, қолдап кетейік. Бұйырса 100 подписчикке жетейік. Давайте, достар, пока, чао.